Облыс орталығындағы білім беру ошақтарының бір қатарында жедел респираторлық вирустық инфекциясын жұқтырған балалар қатары көбейген. Сол себепті екінші мектеппен бірінші балабақша карантинге жабылды. Яғни бірінші гимназия мен 12-ші орта мектептер және ЕСК балабақшаларында науқастанған балғындардың саны 30%-дан артқан. Сондықтан оқу ордаларында 7 күн бойы сабақ болмайды. Ал 31-ші оқу ордасы мен 26-ші мектеп балабақшада вирусты жұқтырғандар көрсеткіші 20%-дан асқан, сондықтан олар толығымен емес сынып бойынша жабылыпты. Бұл мәселе мамандардың жіті бақылауында.